Дені сау ұрпақ мықты Қазақстан жобасы аясында Алматыдағы нөмірі бірінші облыстық арнаулы әлеуметтік қызметтерді қажет ететін балаларды қолдау орталығында қайырымдылық іс-шарасы өтті. Алтын доп қоры 120 тәрбиеленушіге спорттық киімдер мен тәттілер табыс етті. Сонымен қатар орталықтағы балалар спорттық ойындарға қатысуға мүмкіндік алды. Бұл жоба шеңберінде ұйымдастырылған үшінші жарыс. Іс-шараға қатысқандар алдағы уақытта да осы бағытта еңбек етпек. Алтын доп қайырымдық қорының ұйымдастыруымен жаңағы футбольный формалар әкеліп, балаларға жаңағы тәттілерін әкеліп, жақсы шара ұйымдастырып жатыр. Бала тәрбиесінде көбінесе жаңағы жан-жақты дамуын балалардың білім алуына и адамгершілікке тәрбиелейміз.